Тимирязев ауданындағы Атамекен Агро Тимирязева серіктестігі. Қазір облыстағы ең ірі агроқұрылымда күнбағыс ору жұмыстары жүргізілуде. Бүгінге дейін өзге дақылдар жинап алынған екен. Қамбаға 2470 тонна өнім құйылған. Не нам осталось 12-14. Кеше өнімділік гектарына 12 центнерді құрады. Екі апта ішінде жұмысты аяқтау жоспарлануда. 3000 гектардан күнбағыс жинау ғана қалды. Іске 12 комбайн мен 12 жүк тасушы көліктер жұмылдырылған. Биыл ауа райы бәрімізді әбігерге салды. Ылғалдылық жоғары. Бұл келер жылғы егінге оң әсер етеді деген сенімдеміз. Серіктестік жұмысымен сенбі күні Хауез Нұрмұхамбетов танысты. Алқаптардағы істі бағамдаған аймақ басшысы жергілікті диқандармен де жүздесті. Биылғы өнімге қарап қанағат еткен шаруаларды бірнеше сұрақ алаңдатуда. Көптің көкейінде жүрген сауалдарды Есей Агро серіктестігінің директоры Серік Жүкеев қойды. С 12 тысяч сегодня пшеницы, 1006 будет проросшего. Половина будет половина, минимум. 50%. Да, да. Куда мы будем реализовывать все вот этот хлеб проросший? Это самый первый всех нас волнующий сегодня вопрос. В понедельник объявят цену. Дүйсенбі күні үшінші сұрыптағы бидай бағасы белгіленеді. Азық-түлік келісімшарт корпорациясынан қаражат алғандар берешекті қайта ақшалай қайтара алады. Корпорациядан тауарлы несие алғандар да қарызды төртінші сұрыпты өніммен қайтара алады. Ал өскен егінге келер болсақ, әзірге нарыққа ғана өткізуге болады. Қостанай облысы баға 85 мыңнан төмен болмауын сұрап отыр. Ұлттық қордан да өсіп кеткен егінді сатып алу үшін қаражат бөлінуі мүмкін. Биыл Тимирязев ауданының диқандары 271 мыңнан астам гектар жерге дән сіңірген. Бүгінге дейін оның 250 мыңы орылып алынған. Іске 600-ге жуық комбайн жұмылдырылыпты. Өнімдер аудандағы 4 элеваторға жеткізілуде. Элеваторлардың сыйымдылығы 293,9 мың тоннаны құрайды. 42 мың тоннаға жуық өнім жеткізілді. Бұл жалпы көлемнің 14,3%. Айта кету керек, біздегі диқандардың көбінде кептіру орындары мен қоймалары бар. Диқандармен жүздескеннен кейін аймақ басшысы Атамекен астық элеваторына барды. Мұнда бір кептіргіш бар. Сыйымдылық 42 800 тоннаны құрайды. Әзірге оның 19%-ан астамы ғана астықпен толған. Жұмыс сапары барысында Ғауез Торсанұлы Тимирязевтағы орталық жылыту жүйесінің тегеурінімен де танысты. Қазіргі нысанның қауқары төмен. Сол себепті сот, прокуратура, аудандық полиция мен білім бөлімі мекемелері орталық жолдан бас тартты. Оларда қазір автономды пеш тұр. Осыған байланысты қазір жаңа қуатты қазандық салу жоспарланып отыр. Ее площадь будет составлять 832 квадратных метра. Жобалық сметалық құжат дайын. Жаңа нысанның аумағы 832 шаршы метрді құрамақ. Бұрынғысынан қарағанда екесе қуатты ету жоспарланып отыр. Сонда мемлекеттік мекемелер орталықтандырылған жылыту жүйесіне қайта қосылады. Сондай-ақ біз ұзындығы 2,8 шақырымды құрайтын жылу желілерін салуды жоспарлап отырмыз. Себебі қазіргісі апаттық деп танылды. Бұл жобалардың құны 1 миллиард 390 миллион теңге. Жергілікті ағайында бұл жаңашылдықты тағатсыздана күтуде. Бұған облыс әкімі тұрғындармен кездесу барысында көз жеткізді. Көпшілік көтерген мәселенің бірі осы. Келесісі аудандық ауруханаға қатысты. Отработал в районной больнице 44 года. Өзім осы ауруханада 44 жыл еңбек еттім. Мекеменің жайы мәз емес. Науқастарды үшінші қабатқа көтеруге арналған жедел саты жұмыс істемейді. Жертөледе жөндеуді қажет етеді. 2 жыл бұрын учаске кәріз суына толып кеткенде арнайы көлік әкеліп сору жұмыстарын жүргіздік. 2 года назад была проблема. Жертөледегі кәріз жүйесінде 2 жыл бұрын ақаулар болды. Аудан әкімі бұл мәселені шешті. Жүйенің жұмысы қалыпқа келтірілді. Мекемені жөндеу туралы жобалық сметалық құжаттама дайын. Жөндеуге 600 миллион теңге қажет. Бірінші қабатты және жертөлені күрделі жөндеуден өткізу жоспарлануда. Сондай-ақ терезелерді ауыстыру қажет. Мекемені жөндеу үшін қаржыландыру ауыл ел бесігі жобасы аясында жоспарланып отыр. Ал ауылды жарықтандыру мәселесі аудан әкімдігіне жүктелді. Әсіресе шеткі көшелерде жарық жоқ. Я думаю, здесь рассмотрит он вопросы местного бюджета, рассмотрит вопросы, может быть, привлеченных средств. Ну, это я как рекомендация говорю, конечно. Вот местного бюджета, поэтому здесь благоустройство будет район брать на себя. Жиында ағайын аудандағы 10 жаңалықтармен де бөлісті. Елді мекендерге маман тарту жұмысы да тілге тиек етілді. Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетовтың аудандармен танысу сапары жалғасты. Бұл жолы өңір басшысы Есіл ауданына барды. Ең алдымен аудандағы агроқұрылым басшыларымен кездесті. По области у нас сегодня 97
8%. Жалпы облыс бойынша қазір егіннің 97,8% жиналды. Ал сіздердің аудандарыңызда маған берілген мәлімет бойынша астық толығымен жиналған. Енді майлы дақылдардың 7-8 мың гектары қалған екен. Өнімділік көрсеткіші де жаман емес. Ауданда қысқа дайындық қарқынды жүргізіліп жатыр. Серіктестік басшылары да тәжірибелі мамандар екені өте қуантады. Бүгін сіздермен танысып жатырмын. Алдағы уақытта бұл жұмысты жалғастыратын боламыз. Биыл Есіл ауданында жалпы 218 мың гектарға дәнді, ал 47-те 2 гектарға майлы дақыл егілген. Дәнді дақылдардың өнімділігі гектарына 14,5 центнерді құрапты. Кейіннен өңір басшысы егін жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің макарон диірмен кешенінің жұмысымен танысты. Бұл кешен 2010 жылы пайдалануға берілген. Жылына 3795 тонна ұн, 812 тонна макарон өндіруге қауқарлы. Серіктестікте 97 адам жұмыс істейді. В основном здесь, на месте, макароны продаем в Туркмению. Туркмению отправляете, да? Да. Сколько видов делаете макарон? Порядка 10-12, наверное, матриц у нас уже в работе находится. Өткен 9 айда кәсіпорын 2822 тонна ұн өндіріп, 606 тонна макарон өнімдерін шығарған. Кешенде бірінші сортты ұнның келісі 174 теңге болса, макарон өнімдері 260 теңгеден сатылады екен. Кейіннен өңір басшысы Есіл ауданындағы Николаевка ауылына барды. Биыл бұл ауылда ұзындығы 5 шақырымнан асатын 3 негізгі көшеге асфальт төселді. Жол жөндеу жұмыстарына Гавар компания жауапкершілігі шектеулі серіктестік жауапты. Оған бюджеттен 182 де 2 миллион теңге қаражат бөлінген. Сейчас на данный момент здесь закончим. Жөндеу жұмыстарын белгіленген уақытта аяқтаймыз. Біз Петропавл қаласындағы Береке, Жасүркен ықшамаудандарында да жол жөндеумен айналысудамыз. Ешқандай мәселе жоқ. Я поручение всем. Барлық жұмыстар белгіленген уақытта аяқталуы керек. Біздің ұстанымымыз осындай. Мердігер компания жобаны қолға алып, оны уақытылы тындырмаса, қаражатты игере алмаса, бірден қара тізімге енгіземіз. Мен бұл туралы жауапты мамандарға да ескерттім. Облыс әкімі Асқар Игібаев атындағы орта мектептің жанындағы интернатқа да барды. Бұл жерге биыл ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында күрделі жөндеу жұмыстары жасалған. Интернат 40 балаға шақталған. 40 орынға арналған, 38 бала тұрып жатыр. Жаңа ғана көрдіңіз, коридор екіге бөлінген. Оң жақ қанат ұлдарға арналған, сол жақ қанат қыздарға арналған. Бұл интернатымызда Есіл ауданы бойынша жаңағы сіздің жолыңызда қалған Есіл ауданы Бірлік ауылы, Есіл ауданы Қаратал, Спасовка, Сарман, Өрнек жарғайын, Есілдің әр жағында орналасқан ауылдар. Сосын тағы да бөлек Шалақын деген мен жерде ауыл бар, Бірлік сол жерден балалар оқып жатыр осы жерде. Барлық күрделі жөндеуден өтті. Ғауез Нұрмұхамбетов Николаевка ауылының тұрғындарымен де кездесті. Қазіргі уақытта бұл ауылда 1400-ден астам адам тұрады. Тұрғындар орталықтандырылған ауыз сумен қамтамасыз етілген. Алайда тек жарық мәселесімен қиындық бар екен. Кездесу барысында тұрғындар электр қуатының жиі сөніп қалатынын айтты. Профессиональные электрики уходят. Бұл жерде электриктардың жалақысы аз. Сол себепті көбісі бұл ауылдан кетіп қалады. Сондықтан осы мәселені шешіп электр сымдарын жаңартуға болады. Бұл мәселе тек Есіл ауданында ғана емес, Аққайың ауданында да бар. Жауапты басқарма мамандарына тапсырма бердік. Мүмкін электрик мамандардың да жалақысын өсіруі керек шығар. Аймақ басшысы ауыл тұрғындарына бұл мәселені өз назарына алатынын жеткізді. А какое поголовье у вас? 612 голов, сементальская порода. Сементальская. Откуда привезены? Хорошо. Облыс әкімі барған алғашқы нысан Айтеке БСК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сүт тауар фирмасы болды. Оның құрылысы 2022 жылдың шілдесінде басталған. Жұмыстар 90%-ға аяқталды және нысанды осы айдың соңында пайдалануға беру жоспарлануда. Өнімдерді Eurasian Milk зауытына сату жоспарланып отыр. Стоимость проекта. Жобаның құны 2 миллиард 300 миллион теңгені құрайды. Оның 600 миллион әлеуметтік кәсіпті корпорация 4%-дық несиелендіру арқылы берді. 1 миллиард 700 миллион біздің инвестициялар. Фермада алғашында 15 адам жұмыс істесе, кейіннен жұмыс күшін 50 адамға дейін жеткізгіміз келеді. Орташа айлық жалақы 180 мыңнан 300 мыңға дейін болады. Кейін өңір басшысы аудан орталығына барды. Ол Мамлюткадағы орталық қазандықта жүргізілген жұмыстармен танысты. Іс әлі толығымен аяқталмапты. Облыс әкімі бұл мәселені жедел шешуді тапсырды. Тұрғындармен кездесу барысында Ғауез Нұрмұхамбетов нысандағы жағдай туралы жеткізді. Қазандық жазғы кезеңде қалпына келтіріліп, қазір біреуі іске қосылды. Резервтік қазандық бойынша бірқатар сұрақтар бар. Бірақ менің ойымша біз бұл мәселені жақын арада шешеміз. Жергілікті тұрғындар өңір басшысына толғандырып жүргені бірқатар сұрақты қоюға мүмкіндік алды. Олардың бірі дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы. Мұндай нысан өңірде тек Мамлют ауданында әлі күнге дейін жоқ. Мамлюткада тек қыста қолданылатын хоккей корты бар.
8 работают и в летний период работают. В области 8 нысан жазгы кезеңде де жұмыс істейді. Ал 5-сеуі жұмыс істемейді. Себебі жасанды жабын, көгал жоқ. Осы 5 нысанға бір шама қаражат жұмсалған. Сондықтан біз қосымша еден жабының қоя аламыз. Жарықтандыруды қосымша жүргіземіз. Оны жазда да жұмыс істеу үшін салдық. Оның бос тұрғаны дұрыс емес. Сергей Меликов ауданда 872 миллион тенге сомасына дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысына сараптамасы бар жобалық сметалық құжаттама бар екенін атап өтті. Сондай ақ Ресей Федерациясынан Мамлюткаға көшіп келген жергілікті тұрғындардың бірі облыстың газдандырылуындағы жағдай қалай жүріп жатқанын сұрады. Были расчеты по потребности. Біздің аймақ жылына газ қажеттілігі бойынша есептеулер жүргізді. Қаражат көлемі 1 миллиард 600-ден 1 миллиард 900 мың теңгеге дейін шықты. Бізде үшінші кезең, екінші кезең Ақмола облысы, содан кейін бізде де болады. Бүгінде техникалық экономикалық негіздеме сараптамада. Медициналық салаға қатысты мәселе де айталды. Воскресеновка ауылының тұрғындары елді мекенде дәріхананың қажеттілігі жайында айтып, нысанның ашылуына көмек сұрады. Аптеки сейчас находятся в частном секторе. Дәріханалар қазір жеке секторда. Онда кәсіпкерлердің ешқайсысы дәріхана ашқан жоқ. Бірақ қазір біз дәріхана бизнесінің өкілдерімен әңгіме жүргізудеміз. Мүмкін біреу қызығушылық танытады. Егер дайын болмаса, біз медициналық пунктте дәріхана ашамыз. Онда медициналық пункт бар. Біз сол жерде ашаламыз. Қажетті дәрі-дәрмектерді сол жерге жеткізе аламыз. Бұдан соң өңір басшысы Мамлюткадағы кеншілік жолдарды орташа жөндеу барысымен танысты. Облыс әкімі атқарылып жатқан жұмыстардың сапасын мұқият қадағалауды тапсырды. Здесь получается делаем 4,5 грубо километра. Да, да, здесь, время, да, здесь километр 960 и там 2400. Это 5 улиц. Да. Нет, 7 улиц. 7 улиц. Два проекта. В этом году 5 улиц. 105 миллионов выделено на два проекта. Вот здесь. Именно здесь по этому полностью на эту улицу, полностью на эти три улицы. И следующий проект на две улицы 24 миллиона выделено. Ғавез Нұрмұхамбетовтың сапары жергілікті диқандармен кездесумен жалғасты. Шаруалар өздерін толғандыратын сұрақтар қойды. Облыс әкімі мәселелер қадағалауға алынатынын атап өтті. Биылғы жылы ауыл шаруашылығы мамандары қиын климаттық жағдайларға тап болғандарына қарамастан жақсы өнім жинағандарын айтты. Шаруалармен кездесуден кейін облыс әкімі Новомихайловская 2003 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметімен танысты. Биылғы жылы шаруашылық өзінің 20 жылдығын атап өтті. Ол органикалық және минералды тыңайтқыштарды белсенді қолданады, дақылдарды өсірудің жаңа және озық әдістерін енгізеді. Биылғы жылы көктемгі егіс 10 300 гектарды құрайды. Бізде барлығы 11 000 егістік бар, сондай-ақ шағын ферма бар. Сондықтан толығымен пайдалану керек. Бидай биыл гектарына 20,7 центнер, арпа 22,3, рапс 22,5 центнерді құрады. 2020 жылы шаруашылық сұйық минералды тыңайтқыштар шығаратын шағын зауытты іске қосты. Істі жүзеге асыруға 114 миллион теңге жұмсалған. Қазір мұнда жыл сайын 1 тоннаға жуық тыңайтқыш өндіріледі. Оны қолдану нәтижесінде өнімділік айтарлықтай өсіпті. Ауылда өмір сүру сапасын жақсарту үшін шаруашылық үлкен жұмыс жүргізуді. Жақында Новомихайловкада спорт кешені өз есігін ашты. Онда тұрғындар бос уақыттарын денсаулыққа пайдалы әрі тегін өткізе алады. У нас есть секция гимнастики. Бізде гимнастика бөлімі бар, жаттықтырушы бар. Ол белгілі бір уақытта келеді және балалармен айналысады. Ал спорт залдың өзі 3-тен 8-ге дейін ашық және адамдар бос уақытында келіп, өздері қалаған тренажерлармен айналыса алады. Мен мұны қадағалаймын. Ары қарай облыс әкімі Менгесер ауылына барды. Ондағы Ғавез Нұрмұхамбетов 2019 жылы пайдалануға берілген Мәмбетов және К командиттік серіктестігі сүт тауар фирмасының жұмысымен танысты. Жобаның құны 2,3 миллиард теңгені құрады. Сейчас надой в среднюю на голову, надойную голову составляет 24 литра. 24. Да, в среднем ежедневно сдаем около 12 тонн молока. Куда сдаете? Сдаем в Евразиан Милк. Өңір басшысы ангус тұқымды ірі қараның өсірілуімен танысты. Олардың салмағы тоннаға дейін жетеді. Аталмыш тұқым түрлі көрмелерге қатысады. Айта кетейік, фермада барлығы 43 адам жұмыс істейді. Олардың орташа айлық жалақысы 270 мың теңгені құрайды. Рекордсмен сколько молока дает? Ну, есть около 42 литров. Есть коровы, которые дают, да. Сонда Яқмамбетов және командиттік серіктестігі қызметкерлері үшін үйлер салып жатыры. Ғавез Нұрмұхамбетов жұмысшылар кіріп үлгірген үйлерге де барды. Облыс әкімі әрбір кәсіпкер қызметкерлеріне осындай жағдай жасау керек екенін атап өтті.
Солтүстік Қазақстан облысының әкімі құрылысы ұзаққа созылған нысандарды аралау барысында ең алдымен Алагиум электрик зауытының қызметкерлері үшін салынып жатқан 100 пәтерлі тұрғын үйге барды. Бүгінгі күні баспанада коммуникацияны тарту мен абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Аймақ басшысы жұмысты қысқа мерзімде аяқтауды тапсырды. Я же это поручение дал. Быстрее надо делать. Благоустройство когда закончите? Благоустройство мы, получается, как электроснабжение, водоснабжение, все завершит свои работы. После этого мы асфальтирование, детские площадки, скорее всего, уже в следующем году. Но полностью брусчатка, асфальт, все это мы уже постелим в течение двух недель, да? Да. За 10 дней все закончите, да? Да. Город возьмите на контроль, за 10 дней закончите и мне проинформируйте. Хавез Нурмухамбетов, Парковы 21, Горки 6 және 8 мекен жайындағы проблемалы көп пәтерлі үйдің жұмысын тексерді. Кейін аймақ башысы жұмысы тоқтап қалған театральный және Потанин көшелеріндегі жол учаскісіне барды. Қала тұрғындары жол мәселесіне алаңдап отыр. Олардың пікірінше жақында жаңбырлы маусым басталып, жұмыс мүлдем жүргізілмейді. Ал бұл мәселе асфальт төсейтін материалдың жоқтығынан болып отыр. Все это затянули. Барлығы кешіктіріліп жатыр, ал бұл тұрғындарды әбігерге салып, олардың наразылығын жүргізушілердің шағымы мен шаң-тозаң тудырып отыр. Біздің қалада бірде-бір көше осылай жасалмайды. Ертең егер мәселе шешілмей, нақты шаралар қабылданбаса, басқа асфальт зауыттарымен келісімшарт жасаймыз. Сіз үшін нақты жоспар осындай болуы тиіс. Егер мұның бәрі шешілмесе, шара қолданыңыз, мердігер ұйымды белгілеңіздер, жұмысты бастаңыздар. Содан кейін осы мердігерлік ұйым бойынша шара қабылдаңыздар. Облыс орталығындағы тағы бір проблемалық нысандар Береке шағын аудандағы бірнеше тұрғын үй. 600 пәтерлі баспана коммуникация желілері тартылмағандықтан иесіз тұр. Ғауез Нұрмұхамбетов жұмыс барысын тексерді. Здесь канализация у нас должны проложить. Так. Потом связь. Это кто будет? Қызылжар су ложить? Канализацию, да. Да, когда они будут ложить? Они уже занимаются. А, занимаются. Да. Что-то нету их. Я почему спросил? Если они сделали, тогда здесь людей нету на брусчатке. Если они сделали, тогда нужно людей ставить и надо уже проводить. Учаскедегі техникалық қадағалау сарапшысының айтуынша барлық инженерлік желілер салынған. Су құбыры, тұрмыстық кәріз және арықтар дайын тұр. Тек кәріз жүйесіне байланыс құралдары орнатылуы тиіс. Когда подрядчики до конца разберутся с акимат? Мердігерлер әкімдікпен еке ора мәселен шешкеннен кейін жұмысты бастайды. Біз инженерлермен жұмыс жасаймыз. Олар атқаратын жұмыс көлемін басшысымен келсет. Байланыс құралдары қажет. Ол 6 құдық пен құбыр салу мәселесі. Салынатын құбырдың ұзындығы 300 метрді құрайды. Облыс әкімі нысандарды аралау барысында Уәлиханов көшесіндегі үйлерге де барды. Әкім екі жаңа ғимараттың құрылысымен танысып, мердігер ұйымға тиісті тапсырмаларды жүктеді. Солтүстік Қазақстан облысы елдің аграрлы индустриялық аймағы. Мұнда жыл сайын барлық дәнді дақылдардың 1/4 бөлігі өндіріледі. Мұнымен қоса майлы дақылдар ең көп себілетін аймақтың бірі. Өңіріміз ауыл шаруашылығы саласына инвестиция тарту бойынша да көш бастап тұр. Сондықтан фермерлерді қолжетімді заманауи және жоғары өнімді техникамен қамтамасыз ету басты міндеттердің бірі болып табылады. Мәселен, осы жылдың маусым айында Қазтехмаш машина жасау зауыты Сампо комбайндарын құрастыруды қолға алды. Әзірге жылына 100-ге жуық техника шығару жоспарланған. Буквально на днях мы посетили линию сборки и воочию. Жуырда құрастыру желісіне барып, барлық жұмысты өз көзімізбен көрдік. Біздің ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің пікірі бойынша, сампа техникасы жоғары деңгейде бағаланады және жарнаманы қажет етпейді. Бұл ретте негізінен біздің мамандар үшін мұндай техника инновациялық болып табылатын атап өткім келеді. Жұмыс барысында жыл сайынғы курстарды ұйымдастыру, сервистік орталық базасында біліктілікті арттыру қажет болады. Айта кетейік, жобаны табысты іске асыру үшін мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалған. Кәсіпорын Қызылжар арнайы экономикалық аймағының қатысушысы. Бұл өз кезегінде барлық қолжетімді артықшылықтар мен жеңілдіктерді қолдануға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, бұл техниканың құны фермерлер үшін 27%-ға төмен болмақ. Қазтехмаш біздің өте жақсы серіктесіміз. Сондай ақ локализация бағдарламасын қолдаймыз. Біз барлық жағынан көмектесеміз. Мамандарды құрастыруға және техникалық қызмет көрсетуге үйретеміз. Және мүмкіндігінше барлық қажетті бөлшектермен қамтамасыз етеміз. Сондай ақ кездесуде одан әрі ынтымақтастық мәселелері өндірісті оқшаулау және қызметкерлерді оқыту жоспары талқыланды. Дана Шамзина, МТРК. Петропавлдағы трактор зауыты өз жұмысын 2006 жылы бастады. Қазір кәсіпорында шығарылған батарейка тракторлары өңірімізбен қатар Маңғыстау, Қостанай, Павлодар мен Қарағанды облыстарында жүр. Биыл өндіріс орны өндірістік техниканы шығаруға басымдық беріпті. 2016 жылдан бастап осы күнге дейін 60
тракторды біз шығардып. Осы жылы 9 трактор уже біз дайындап қойдық. Жетеуі өзін мұнагаз мекемесіне жеткізген. Тағы жылдың аяғына дейін біздің ойымша тағы бір 7-8 машина болатын шығар деп ойлаймыз. Биыл ауыл шаруашылық саласына бір де трактор жасалған жоқ, өйткені фермерлер қазір кішкене жағдай ауыр болғандықтан келесі жылы болатын шығар деп ойлаймыз. Петропавлдағы тегеуріні мықты өндіріс орнының жұмысымен облыс әкімі танысты. Ағауез Нұрмұхамбетов тракторлардың қалай және қандай игіліктерімен жиналатындығын бағамдады. Изоляция полностью. Кондиционер, отопитель салона. Кондиционер еще ставит? Конечно, все. Полностью. Это трактора, да? Это от трактора. Угу. Сейчас увидим, готовым видим. Қазір мұнда 45-ке тарта солтүстік қазақстандық тер төгеді. Орташа жалақы 250-300 мың теңгені құрайды. На данный момент 65 миллионов. 800 трактор сколько стоит? 75. Ну, по желанию заказчика мы можем разработать и установить тот двигатель, который он желает. Кейін аймақ басшысы Қызылжар арнай экономикалық аймағының 3-ші субаймағына атбасын бұрды. Қазір мұнда Реймон серіктестігі ауыл шаруашылығы техникаларына арналған тіркеме құрастыратын кәсіпорын тұрғызуда. Жоба құны 1,5 миллиард теңге. Оны компания басшылығы жыл соңына дейін жүзеге асыруды көздеп отыр. Здесь планируется. Құрал жабдықтар 90%-ға дайын. Кәсіпорын бірнеше учаскеге бөлінген. Әр бірінің атқарар жұмысы бар. Бұл жоба арқылы 75 адамды жұмыспен қамтамасыз етпекшіміз. Арнайы экономикалық аймақтың 3-ші субаймағында Каскран серіктестігі де өз өндіріс орнын тұрғызуда. Қазір бетон құю жұмыстары аяқталыпты. Мы будем производить краны, башенные, такелажные, портовые для автомобилей. То есть вот такая. А вот такого вида производства у нас в Казахстане есть где? Насколько я знаю, по-моему, Кустанай есть. Это Брудно, наверное, да? Да, наверное. Масштабного такого нет. Өңгірді кірпіш өндірісінің де қауқары артпақ. Қазіргі таңда облыста бұл бағытта бір әрі және бір шағын өндіріс орны жұмыс істеп тұр. Бұл тізімге 2025 жылдың жазында тағы бір ауқымды кәсіпорын қосылмақ. Ол да осы арнайы аймақта бой көтермек. Жоба құны 9 миллиард теңге. Жабдықтар Италия мен Испаниядан жеткізілмек. Жоспарлары ауқымды іскер жандарға аймақ басшысы жан жақты қолдау көрсетуге дайын. Бірінші кезекте инженерлік коммуникацияларды тарту жұмысы қолға алынбақ. После корректировки выделили средства. Арнайы түзетулерден кейін орталық органнан қаражат бөлінуін сұраймыз. Осылайша жұмысты бастаймыз. Су тарту қазіргі кәріз жүйелерін жаңғырту ісі жүргізіледі. Бұл шаруаны тындыру үшін бізге уақыт керек. Одан кейін асфальт төселеді. Шаһардағы кәсіпорындардың қауқарын бағамдау жұмысын аймақ басшысы Зиксто зауытымен аяқтады. Кәсіпорын келешекке ауқымды жоспар құруда. Жаңа кешеннің құрылысына арнайы жер таңдалып алыныпты. Здание будет порядка 20 тысяч квадратных метров. Нысанның жалпы ауданы 20 мың шаршы метрге жуықтамақ. Жобасы әзірленіп жатыр. Бәрі жақсы болса, келер жылы құрылысты бастаймыз. Бұл кешен арқылы жылдық қуаттылығымыз артпақ. Қазір жылына 1500 жүк вагонын жасаудамыз. Жаңашылдықтың арқасында бұл көрсеткіш 4500-ге жетпек. Ал жолаушылар вагонына келер болса, қазір олар еліміздің түкпір-түкпірінде жүйткіп жүр. Она пока крупноузловая идет. Биыл жолаушылар тасымалдайтын 40 вагоны жасап саттық. Жыл соңына дейін тағы 10-ын жасау жоспарда бар. Келер жылға қазірдің өзінде 100 вагонға келісім шарт жасасып қойдық. Биылғы жоспар орындалса, яғни зауыт жолаушы тасымалдайтын 50 вагон жинап сатса, кіріс 40 миллиард теңгені құрамақ. Жалақын аудандағы Жагро Велтеді жауапкершілігі шектеулі серіктестігі дәнді, бұршақты және жемшөп дақылдарын өсірумен айналысады. Сондай ақ мал шаруашылығына маманданған. Қазіргі уақытта фермада 121 ірі қара мал бар. Болашақта оның санын 600-ге дейін жеткізбек. Қазіргі уақытта мұнда сүт тауар фермасының құрылысы жүріп жатыр. 2021 жылы солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясынан 400 миллион теңге сомасына несие алдық. Құрылысқа барлығы 3 миллиард теңгеден астам қаражат. Оның ішінде өз қаражатымызда жұмсалды. Болашақта сиыр басын көбейтіп, толық қуатқа шығуды жоспарлап отырмыз. Сергеевкада жабы хоккей корты салынып жатыр. Жұмыс биыл қыркүйекте басталды. Жобаның құны 133 миллион теңге. Құрылыс жоспар бойынша қараша айында аяқталмақ. Сондай ақ облыс әкімі Құлеке Батыр дене шынықтыру сауықтыру кешенінде болды. Мұнда тренажер және спорт залдары, қазақ күресі, футбол және волейболдан жаттығуға арналған жабдықтардың толық жиынтығы бар. Сергеевкада Ғауез Нұрмұхамбетов Шалақын ауданының тұрғындарымен жүздесті. Кездесуде жылу қазандығын салу және қалашылық жолдарды жөндеу мәселелері көтерілді.
Проектно-сметную документацию. Жолдарды қайта жаңартуға жобалық сметалық құжаттама әзір. Біздің қаламыздың аудандық маңыз бар. Сондықтан ол ауыл ел бесігі бағдарламасына кірмейді. Біз бюджеттік өтінімді ұлттық экономика министрлігіне жолдадық. Облыс әкімі Сергеев су қоймасына да барды. Нысан Есіл өзеніндегі су ағын реттеуге қызмет етеді. Энергетика, сумен жабдықтау және ауыл шаруашылық алқаптарын суаруда қолданылады. Техникалық тұрғыдан алғанда су қоймасы толығымен жұмыс істейді. Алайда автожол көпірінің бүгінгі жағдайы алаңдатарлық. Данный мост признан аварийным. Бұл көпір апатты деп танылды. Кеңес заманда салынған кезде олар 60 тонналық жүк көтергіштігіне сенді. Айналма жолдар бар, тіпті 32 тоннадан аспайтын белгі қойылды. Бірақ нәтиже жоқ. Облыс әкімі жауапты ведомстволарға мәселені бақылауға алуды тапсырды. Бұдан кейін Ғауез Нұрмұхамбетов Гермес Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде де болды. Ол өсімдік және мал шаруашылығымен айналысады. Егіс алаңы 6000 гектардан астам. Сондай-ақ жекеменшік астық тазалау кептіру кешені бар. Өңір басшысы кәсіпорынның жұмысын көріп, жергілікті шаруалармен кездесті. Алғабит Мүсірепов атындағы ауданда облыс әкімі Червонная ауылына соқты. Мұнда мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтті. Шатыр, сахнасы, кітапхана жөнделді. Жылу және сумен жабдықтау жүйесі толығымен ауыстырылды. Жұмсаған қаражат 82,3 миллион теңге. Сондай-ақ сүт фермасы тұрғызылып жатыр. Жоба құны 1,3 миллиард теңге. Бүгінгі таңда 309 бас ірі қара мал бар. Ставрополка ауылында су торабы мен желілер салынып, 80 үй мен нысандар жүйеге қосылды. Население, конечно, было приятно удивлено. И надо сказать, что не только население, но и культработники всего района были поражены, потому что очень современное, уютное здание. Өңір басшысы Западная СК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде де болды. Мұнда арпа, сұлы, қарақұмық, картоп егеді. Дақылдар 12,4 мың гектарға егіледі. Облыс әкіміне астық тазалау жабдығы мен астық қоймасының құрылысы барысы туралы баяндалды. Жұмыстар биыл басталды. Бұл жобаны жүзеге асыруға 140 миллион теңге жұмсалмақ. Сонымен қатар кәсіпорын 420 миллион теңгеге ауыл шаруашылығы техникасын сатып алды. Сондай-ақ Ғауез Нұрмұхамбетов жергілікті фитнес-орталықтың жұмысымен танысып, медициналық пунктке барды. Мәдениет үйінде облыс әкімі тұрғындармен кездесті. Олар жолдардың нашар жағдайына шағымданады. На днях был определен победитель. МГА «Дорстрой» – это предприятие, которое находится в Габита Мусрепова, выполняет дорожные работы. Заявили свой состоящий бюджет через управление экономики. И ждем сейчас положительного заключения. Сапар аясында облыс әкімі Ғабит Мүсірепов атындағы ауданның диқандарымен кездесті. Әңгіме барысында мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдау туралы айтылды. Облыстағы ең үлкен сүт фермасы болып саналатын Возвышенка СК серіктестігінің де жұмысымен танысты.